Артық дауысты өшіре салсақ, кеш жарық тағы да есі мұхит ағай болады. Ертеңгі болатын 10 сыныптың емтихан есептерін бастайық. Так, А бөлімнен бастағым болып тұр. Уақыт болса, бұл бөлімін аяқтайтын боламыз. Так, олай болса, қақ функцияны анықтаңыз дейді. Бізде мен бірден көзіме мына жерде 5 дәреже қойдым, шатаспасам. Менің көзіме көрініп тұрған бұл бөлімі болып тұр. Себебі бізде қақ функция формасы x-ге минус берген жағдайда минус алдына шығып кететін. Сонда мына жерде x-ге минус беретін болсақ, минус x-тің 5 дәрежесі, синуске минус береміз. Минус x-тің 5 дәрежесі, минус синус x болады. Минус 6 біткен жағдайда. Формула дұрыс орындалып тұр. Бұл нұсқа секілді. Мына есепке келсеңіздер ғой, иә? Так, былтырғы ғой деймін, былтырға. Негізі есептің түрлері бірдей ғой. Былай жетқанда. Так, мына жерде мынаның дәрежесі 1-ге тең. 3-тен 1 дәрежеге 1 қосылады. Так, не жазып отыр чатқа? Так, жақсы. Мына жерде бөлшектің бөлімінде x-тің 2-ден 1 дәрежесі дейміз. Мынаған 3 берейік. Сонда x-тің 3-тен 4 дәрежесі болады, иә? Бөлу кезінде олар не істейді? Азайтмай ма дәрежелері? Мынаған 3 береміз, мынаған 2 береміз. Сонда x-тің дәрежесінде 6-дан 4 қойды. 8, 3, 5 дәреже. 6-дан 5 дәреже. Дәл ол бізде сын нұсқасында тұр екен. Сын нұсқасында. Так, бізге келесі есепке ауысайық. Солай кетейін. Есептерді үлкейтіп алайық, сонда көрінетін болады. Так, мына жерде 2 дәреже, по-моему. Функция туындысын тап дейді. Косинус квадрат x-тен туындалған жағдайда квадрат алдына түседі, иә? Сөйтеміз, косинустың туындысы бізде минус синус еді, минус алдына түседі. Так, x и еще бізде x-тен туындалды. Сонда x-тің туындысы 3 болады, ол алдына көбейтілген жағдайда минус 6 синус 3x деген жағдай болып тұр. Бұл бізде нұсқасында екен. Есептің талдаулары түсінікті болады ма сіздерге? Плюс белгісі қойып кетсеңіздер чатқа. Скрин жасап аласыздар ма? Мен тазалай берейін. Так, мына жерде бізде негіздер бірдей болып тұр, ортада қосу белгісі тұр, сол бізде не істейтін еді? Көбейтілетін, яғни 2x болады. Тең, мына жақта 3. X-ті табу үшін не істейміз? 3-тің 3 дәрежесін аламыз. 27x тең 13,5. И еще бізде қарастыратын жағдай мынау бұның мәні нөлден үлкен болу керек. Анықталуы болса, яғни нөлден үлкен аралықтағы түбірлерді алуымыз қажет екен. Яғни бізде 13,5 нөлден үлкен жағдайда, нөлден үлкен аралықта жатыр. Тағы жоқ па ма? Жоқ бар екен. Есебін түсінікті олды ма? Так, чатқа не жазып отыр? Жақсы. Мен тазалай кетейін. Алтыншы есепті ашайық. Алтыншы есепте не дейді? Интеграл келген. Мынандай формула есіме түсіп тұр. Интеграл, мысалы, А-ның kx дәрежесіндегі dx-ті табу, иә? Ол қалай болушы еді? А-ның kx дәрежесі бөлінген ln.
областында и алдына k деген коэффициент тіркеледі, ұмытпасам. Сонда мына жағдайды ары қарай шеше берейік. 3-тің 2x дәрежесі k дегеніміз 2 ғой. ln 3 жоғарғы төменгі шектері бізге жатқан не жазып отыр екен? Бұрынғы дейді. Білмеймін, маған чаттан осы бір есеп келді. Мен жаңа группалардан сұраймын, материал бар ма деп. Барлығы жаңағы спецификациясымен жіберіп отыр, оның жауаптары бар, оны талдаудың меніңше қажеті жоқ сияқты. Мына есептің жауабы жоқ екен, сондықтан осы есепті таңдауға тура келді. 1 мен 0-ді қоямыз. 0-ді тастап кетуге болмайды. 0 болғанда 0 болады деген әңгіме қате тұжырым негізі. Кей жағдайларда тригонометрияда айнымалы болып келген жағдайда шамалы өзгешеліктер болып жатады, иә. 3-тің 2 дәрежесі 2 ln 3 азайтылған 3-тің 0 дәрежесі 2 ln 3. Не болды? 3-тің квадраты бізде 9. Жаңағы жіберген ссылканы группаларға таратып жіберсеңіздер, уақыт жоқ болып жатыр. 3-тің 0 дәрежесі 1-ге тең. Сонда 8 бөлінген 2 ln 3. Көп жағдайда әріптестеріміз А бөлімі қажет емес деп жатады, енді бірақ кейбір оқушыларға әріптестерге шамалы қиындық туғызуы мүмкін А бөлімінің өзі. Сондықтан А бөлімінен басталуға тура келді. Сонда 4-тің ln 3-ке қатынасы сондай жауап бар ма? Сондай жауап бар екен. Бұл нұсқасына бір скрин жасай беріңіздер. Мен тазалай кетейін. Жалпы түсінікті болды ма есептерін шығару жолдары? Плюс белгісін қоя кетсеңіздер. Келесі есепке ауысайық. Так, бізде 7-ші есепте логарифмдік теңістік келген. Логарифмнің алдында -1 бар деген сөз, ол -1-ді x-тің шекесіне жіберсек болады. Плюс деп жақса. Түсінікті жазып. -1 көбейтілген логарифм 2 негізді x қой бізде. Шема -1-іміз логарифмнің қасиеті бойынша x-тің дәрежесіне айналады. Сонда логарифм 2 негізді 1 бөлінген x. Енді 3-ті былайынан аласақ, 3 көбейтілген 1 деп. Логарифм 2 негізді 2 дәрежесі өтеді. Логарифм 2 негізді 1 бөлінген x кіші логарифм 2 негізді 3-тің квадраты. Логарифм 2 негізді 9. Бізде мына негіздері А1-ден f от x 0-ден деген болады. x-тің бір жерде қателесіп кеткен жоқпын болса. Жоқ, 8-ден 1, 8 деген. 2-ның 3 дәрежесі бізде 8 екен. 8 екен. Так, мына жерде бөлшектің бөлімі 0-ге тең болмау керек. Және ол сан болу керек, былайша айтқанда, нөлден сан болу керек. Теріс сан болса бізде 1-ді теріс санға өтеді. Теріс саннан 0-ден қойдық. Так, мына жерде x табатын болсақ, x-іміз кіші 1 бөлінген 8. Так, мына жерге сықпайық. Және 8 кіші аралық болып тұр ма? Сонда бізде 0 мен
8-ден 1-дің арасында сондай. Ондай жоқ бар ма? Ең нұсқасын тұрайын. Есеп түсінікті болады ма, құрметті әріптестер? Плюс белгісін қоя кетсеңіздер. Так, орнына беріп қойып көре салайық. Жақсы, тазалай кетейік. Келесі бізде, так. Көріп тұрған шығар сіздерге. Лимит шексіздікке ұмтылған деп мына жерде. Мына жерге қайтадан жаза кетейін. X квадрат плюс 5x минус 6, мына жақта 3x минус 3 квадрат. Так, жақшаны ашамыз. X квадрат плюс 5x минус 6, мына жақта 9x квадрат минус 18x плюс 9. Енді шексіздікке ұмтылған жағдайда біз алдыңғы сабақтарда айтқанбыз, яғни үлкен айнымалының үлкен дәрежесіне бөліп тастайтынбыз. Естеріңізде болса, алдыңғы сабақтарға қатысқан болсаңыздар, сонда әрбір мүшесін айнымалының үлкен дәрежесіне бөліп тастаймыз. Так, сонда мыналар қысқарады, мыналар қысқарады, мынау бір дәрежемен, мынау бір дәрежемен қысқарады деп тұр ғой. X шексіздікке ұмтылғанда 1 плюс 5-тен x-ке қатынасы минус 6-ның x квадратқа қатынасы, 9 минус 18-дің x-ке қатынасы плюс 9-ның x квадратқа қатынасы. Бізде жалпындалар нені өлшеді, нөлді өлшеді. Алдыңғы сабақтарда айтқан болатын, сонда 9-дан 1-ден жоқ, ондай жоқ ма? Бар екен. Так, бұл нұсқасы. Есеп бойынша кері байланыс бере кетсеңіздер, тазалай берейік. Плюс белгісін қойсаңыздар чатқа. Жақсы. Есеп түсінікті болса, скрин жасап алыңыздар, тазалай беремін. Так, суретте қай функцияның график көрсетілген дейді. Енді логарифм екенін түсінікті екен. Барлығында логарифм түрі бар, қызыңыздар. Барлығында логарифм түрі. Енді осының арасынан қай жауап береміз деген әңгіме. Логарифмнің, яғни аның мәні нөлден үлкен болған жағдайда бір деген нүктеден өтетін, естеріңізде болса. Бірден 0 деген нүктеде өтетін. Енді просто бұл жерде түрлендірген ғой графикті. Біздің логарифм осында мына нүктеміз былай қарай қанша бірлік жүрген? 1, 2, 3 бірлік жүрген. Яғни 3 бірлік жүрген. Яғни 3 бірлік жүрген. Сонда x плюс 3 деген жауаптарды белгілейміз. Енді қарап отырсақ, мына екі жауапты қайсысын белгілейміз деген сұрақ туындайды. Енді қарайық. Бізде мынау бірде бір нүктесін өткен ба? Егер осыны былай қарай 3 бірлік жылсақ, біз 3 бірлік мына жерге келеді екен ғой, бірде бірде. Сонда логарифм 2 негізді x функциясы болып тұр ғой, былайша айтқанда. 2 негізді x. Сол нұсқасында тұр екен. Есеп бойынша кері байланыс бере кетсеңіздер, плюс белгісін қойсаңыздар, болмаса бір оңтүстік қосып, осы оларларыңыз бар болса, айта кетіңіздер.
логарифмде мына аның яғни негіздің мәні үлкейген сайын, мысалы 10 болатын болса, ол қалай болушы еді? Кішірейіп кете беруші еді ғой, иә, логарифм негізі кішірейген сайын ол тармағы осылай үлкейіп кете беретін. Естеріңізде бар шығар ол жағдай. Нәрсені өшіре салайын. Берейін. 10-шы есеп 5 дәреже. Мына жерге жаза кетейін. 5 негізі 3 5 дәрежеге шығарасың. Бірінші жағдай, 5 дәреже шығарады. Сонда түбірдің ішіне 3 минус x мына жақта минус 32 шығады. Так, 32 мына бетке түссек, плюс 32 болып өтеді. X мына бетке түсе салайық. 35 x-тан кіші, x-іміз үлкен 35-тен. Енді бір қарастыратын жағдай бізде аңға болуымыз бар. Түбірдің астындағы сан әрдайым нөлден үлкен немесе тең болатын. X-іміз ар бетке өтеді. X қалай өтеді? X-іміз 3-тен кіші сандар дейді. Бұл жерде бізде айтпақтай қарастыратын мәселе мынау дәреже көрсеткішіміз, енші дәрежелі түбіріміз тақ болған жағдайда, мына жағдайды қарастырмауымыз жоқ, бұл жұп жағдайдағы жағдай болады. Есімізде шығар, сол кезде анықталу опциясын қарастырамыз. Ал мынау енші дәрежелі түбіріміз тақ болған жағдайда, мына жағдайды белгілей салайық. 35-тен формуласы бар еді, есімізде ма? 2 плюс 1, e от x. X болатын болса, 2 плюс 1-ді. Просто тақ болғандықтан, осылай алысқа жоқ қой, есімізде шығарамыз формула. Әріптестер, кері байланыс бере кетейік. Мен тазалай берейін. Так, 11 керек сонда. Ана жақта тұрайық. Так, арк косинус 2-ден түбір асты шығу қанша градус еді? 30 градус еді, яғни пи бөлінген 6. Мынау 45 градус. 45 градуста пи бөлінген 4. 12, мынаған 3-тен береміз, мынаған 2-ден береміз. 2-ге қосылған 3 пи, яғни 5 пи бөлінген 2 деген жауап шығады екен. Так, ол бізде ең нұсқасында тұр. Бұл есебін өте оңай. Так. Бізде кесте берілген математикалық күтімін тап дейді. Ат күтімі, m от x дей салайық. Қалай да бізде мыналар көбейтетін. Және осылар қосып жатыр. 0 көбейтілген 0,2 қосылған 2 көбейтілген 0,1 қосылған 4 көбейтілген 0,4 қосылған 5 көбейтілген 0,3. Так, бұл жерде не болады? 0,2 1,6 1,5 3,1 3,3 болып тұр. Бұл жақтама бар екен. Есеп бойынша кері байланыс бере кетіңіздер. Жатқа плюс белгісін қойсаңыздар, уақытша болса. Скрин жасап отырсаңыздар сосын. Алдыңғы сабақтарда бізде осы емтиханға байланысты есепте бірнеше талдауларын шығарған болатынбыз. Сондықтан көрсеңіздер болады. Асимптота дейді. Осы асимптотада көп жағдайда шатастырғанбыз. Мысалы, бөлшектің бөлімі. Бізде вертикаль асимптота болатын мәні, яғни ескертейін. Вертикаль. Енді бөлшектің алымын бөлшектің бөліміне бөлетін болса,
қанша береміз? 2-ден береміз, иә? Или мына жерде бір сан шықты енді. Мынау шыққан мән, бізде мынау шыққан мән. Горизонталь асимптота болады. Егер вертикаль асимптота берілген жағдайда, мысалы вертикаль асимптота болса, горизонтальді қойып, бізде үшінші асимптота бар ғой, көлбеу деген. Егер горизонталь берілген жағдайда көлбеу болмайды. Егер горизонталь берілмеген жағдайда көлбеу асимптотасы болады. Жағдай білетін шығарсыз. Так, сонда x-тен 5, y-тен 2 деген жағдай бар ма? Нұсқасына 1 екен. Мәселеміз түсінікті ме сіздерге? Плюс белгісін қойып кетіңіздер. Жақсы. Кетейік. Бізде 14. Сіз плюс жақсы. Бізде дефат мына күрел функция берілген. X-тің орнында jet x тұр. Аты былай берілуші еді ғой, иә? Осы f x пен jet x-ті тарт дейді ғой. Жауаптарға разбор жасайсақ болады. Маған А жауап келіп тұрған сияқты. X-тің орнына, яғни G мынаның ішінде тұр. Демек, мынаның ішінде тұр деген сөз де, мынаның ішінде тұр деген сөз. Сонда мынаның орнына не қоямыз? Косинус қоямыз. Мынаның орнына косинус қойсақ, соны квадрат дейді да. Косинус квадрат x. Туған шығар нәрсе да. Түсінікті. Плюс белгісі біз келесі есепке ауыса берейік. Так. Жүрек белгісін жіберіп, абзал, рахмет. Абзалай кетейік. Тригонометриялық теңсіздіксіз бізде ешқандай экзамен, ұмыт есептер болмайды. Жақсы. Ал енді қарайық, шеңберге саласақ. 2 түбірас түш дейді. 2-ден түбірас түш. Плюс жағдайда бізде 10 бетті өтеді. Яғни 2-ден түбірас түш. Шеңбердің қысқан жерін белгілейік та. Кіші болса бізде демек мынаны түбір болады, иә? Мынадан былай қарай кетші. X-тің мәндері тиісті екен. Косинус А қосылған пи қалды. 2 пиін, не? Естеміз. 2 пиден азайтпаса шөт қойып, 306. Косинус А. Тік жақ жағында тең тиісті зетке. Осы формаға салыссақ та болады. Сонда X бір табылсақ, косинус 2-ден түбірас түш. Мәні еще плюс болып тұр. Плюс 2 пен. 30 градус болып бізде. Пи бөлінген 6 плюс 2 пен бұл. Екінші мәні табатын болсақ, 2 пиден косинус аны алып тастайды. Яғни мынаны алып тастайды. 6 береміз. Қанша болады? 11 пи бөлінген 6 плюс 2 пен. Бұнда X-тің мәндері тиісті екен. Пи бөлінген 6 плюс 2 пи қалымыз 2 пен. 11 пи бөлінген 6 плюс 2 пен. Мұнда n тиісті Z-ге деген жауап бар. Ал енді ондай жауап іздейік. Мына есеп бойынша кері байланыс бере кетсеңіздер,
плюс белгісін қоясыздар жеткілікті. Келесі бұл бөліміне ауыса берейік. Плюс дейді. Ал бұл бөлімінде ана теңдеу түрінде болатын көз алмастыру қолданып дейді. Алмастыру жақсы, сонда бізде мына жерде т деген сөз бар. Намыс т деген сөз. Т деген сөз. Ал ары қарай кімде қандай дейін бар? Беріп көрді. Теориясы x минус 2-ні т-ға теңестірген. Кімде қандай дейі бар? Есеп бойынша теңдеуді шешіп тастасам, теңдеуді шештемеген ба? Бұл бөлімде әтті шештім. Кімде қандай дейі бар? Мына жерде. Жылдам айтып жіберсек. Үш т мына жер квадрат болма. Жоқ, біз жаңа айнымалы енгізіп екі жағын квадраттаймыз. Сонда x минус 2 квадрат болды. X т квадрат минус плюс 2. X-тің орнына мынаны мына жерге қоя саламыз ғой. Квадрат плюс 2. Так, бізде мына т-ны береді. Минус 16. Тең 0. 3 т квадрат плюс 6 минус т минус 16. Ал болып шықты ғой есебімізде. Минус 10 тең 0. Аха. Мына түріне келтірдік. Осы түрге келтірді дегені бізге шешімін тап демеген. Мәселе түсінікті болды ма? Мен тазалай кетейін, сөйтейін дағына мына теңдеуді шешіп көрейік. Осы жерден ақ шешесі сақта болады. Лақтыру әдісіне саласыздан 30, 6 мен 5 минус 1. Өміріміз 6-ны 3-ке бөліп тастаймыз 2. 2-міз минус 5-тің 3-ке қатынасы. X мәндерін табу үшін мына жерге апарып қоямыз. Сонда x біріміз тең 2-ның квадраты қосылған 2. 6 бола ма? Минус 3-тен 5-тің квадратына қос дейді 2-ні. 9-дан 25 қосылған 2, маған 9 берейік. 25 плюс 18 қанша болады? 43 бола ма? 4,9-дан 7. Анықталу болсын. Бір қарап алуымыз керек. Мұны бізде нөлден немесе тең болады. Онда x-ні сөзге немесе тең 2-ден. 2-ден үлкен болып жатыр ғой, бізде қарап тұрсақ. 2-ден үлкеністен 4,9-дан 7 мына жерде жатыр. Және мына жерде 6 деген жатыр. Сонда біздің 6 және 4,9-дан 7 деген жауаптарымыз бөгде түбір емес екен. Жауапқа кіреді екен. Ана есебіміз түсінікті болды ма? Ал енді осы есеп бойынша кері байланыс бере кетсеңіздер, түсінікті болса плюс қоя береміз. Келесі есепке ауысайық.
скрин жасап алсаңыздар, мен тазалай берейін, бізде уақыт аз қалған сияқты. Физика сөздік алмастырулардың әртүрлі сөздік әріптердің әртүрлі алмастыруларын санын тап дейді. Біздің жерде жалпы қанша әріп өз? 6 әріп екен, иә? P6. Так, еще бізде иден екеу орналасқан. Иден екеу орналасқан. Бұл жағдайда не істейміз? П'нің x-ні білеміз, иә? 6 факториалсын 2 факториалға бөліп тастайтын болсақ, 6 факториал бізде қанша болып жатыр? 720 болып жатыр ғой, ұмытпасақ. Соны 2-ге бөлеміз. 160. Мына жерде b-да и әрпі қатар тұратындай етіп дейді. Енді қарайықшы. Мына жерде i-ден 2 тұрады. З, А. Қанша әріп болып тұр? 1, 2, 3, 4, 5. Так, 5 деп аламыз ба? Қатар тұратындай. Мынауымыз. Мына жерге келеді, мына жерге келеді, мына жерге келеді, мына жерге келеді. Сонда 5-дің факториалы қанша болады? 1, 2, 3, 4, 5. Қанша болып тұр? 26, 120. Ол жерде тезеріміз түсінікті болды ма сіздерге? Алмастыру. Кешкі соған жоқсың ба? Дауыс өшіресіз саған. Ертең азанғы Есепке байланысты айтсаңыздар көп, болмаса дауысқа дауысты өшіресіздер. Так, келесі 18-ші есепке ауысайық. Мәселеміз түсінікті болса. Кесте берілген. Так, мат x берілген, мат күтім. Мен тап дейді. Менше оң есеп сияқты. Мат көйдеміз, қосамыз. 5 бөлінген n. Бағаға 3/9-ға тең. Так, не дейді? Кішкене темп қоссақ дейді ма? Жақсы. Еще бізде мыналардың қосындысы 1-ге тең етін. И жүйеге аламыз. Болды былайша айтқанда. Так, 0,4, 0,5n, 5n тең 3/9. Бізде 0,5 қой. Так, 0,7 плюс n тең 1. Қалай болады? 0,5n қосылған 5n тең 3/5. n тең 0,3. n-нің мәні 100 жазып шықты бізде. Соны алтына жерге қосамыз. Сонда 0,5n плюс 1/5 тең 3/5. Так, 0,5n тең 2 болған деп тұр, иә? n дегеніміз 40. Болды. Есептің жауап шықты. Дисперсияны тап дейді. Дисперсияның формуласы есімізде шығар, иә? Так, бізде 1 минуттан аса аз уақыт қалған сияқты. Қазір 5 минуттан кейін қайтадан егерде айтып жатсаңыздар, ары қарай сабақты жалғастыратын боламыз. Өтініштер түсіп жатса.